Шымкентте Кәусар Тревел турфирмасының директорына қатысты сот процесі басталды. Мамандандырылған ауданаралық сотта қаржылық жасау үшін тур сатып алып, алданып қалғандар туралы ашық түрде қаралып жатыр. Айыпталушы 200-ден астам адамды алдады деген күдікке ілінген Кәусар Тревел компаниясының директоры. Соттың бірінші отырысында сотталушы айыптау акцияны алмауына байланысты онымен танысу үшін оған уақыт берілген. Бүгінгі өткен екінші отырыста 25 жәбірленушіден жауап алынды. Жалпы іс бойынша бір сотталушы, 229 жәбірленуші, 9 куә бар. Сотталушы жәбірленушілердің шуына байланысты визасымен айналыспағанын айтты. Сіздерде виза мен кім айналысы, сол кісіні шақыра аламыз ба сотқа? Істің қаралу кестесі бекітілді. Енді әр аптаның дүйсенбі күні кестеге сәйкес 30 адамға дейін жауап алу жоспарланып отыр. Айта кетейік, шулы оқиға осы жылдың қаңтар айында болған еді. Онда қасиетті қажылыққа барып парыз өтейміз деп туристік фирмаға алдандық деген тұрғындар Шымкент және Алматы қалаларында жиналып полицияға арыз жазған болатын. Ал іс Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190 бабының 3-ші бөлігі 1-3 тармақтарымен, яғни бір немесе одан да көп адамға қатысты ірі мөлшерде алаяқтық жасау бойынша қаралып жатыр.